Kamuoyunca ana sıcak günü değil o. Niye? Zor bir ekip Nazım, sonra ana men tek ajetsen Aydar Mubarak deb, sonra men neler bar, podpishchiklar bar ko'rib tur. A qayerdan ne qildi? Men bu особо bilmayman da bu nesini. Facebook'ning nesini qayerdan tek ajet? Не, друзья. Угу. Ах, вот друзьям бас. Друзьям басайындар, кимдерге басайын? Мені бас. Там старын солар, кімде көп бас. Қазір. Угу. Пригласить друзей. Қатыге жауыз ғой, адам емес қой, айва ғой, істейді. Ау. Ау. Иә, берген шығу. Одан кейін мына жерді тесті тағы да. Ол жер жауыз. Бірінші операция. Сізді. Сөйлеп, сімді жуайын деп, мен душ қатысыршы деп сөйлейді ғой бәрі. А, вот таптым. Барша қазақстандықтарға қайырлы күн. Бүгін 22 Наурыз. Барлықтарыңызды Наурыз мерекелеріңізбен құттықтаймыз. Бүгін міне біз Батыр ағамыз, Берік Әбішев ағамыздың жағдайын білуге келгенбіз. Қазір сол кісінің үйіне келдік. Міне өзіміздің бір 3-4 белсенді кісілер болып жиналып, қазір біздің Батыр ағамыз Берік Әбішевтің жағдайын білуге келдік. Құрметті қазақ елі, ұлысын ұлы күні құтты болсын. Біз Берік бауырымыздың қал жағдайын біліп әдейлеп келдік Алматыдан. Енді аман есен тек қана жақсы тілейік бауырымыз. Осында міне қазақ елім үшін ту көтеріп алында ақырға дейін жүрді. Сосын ана оңбаған снайпер атып, сосын басына жарақат келіп, ұрған тепкілеген сондай нелер бар. Енді аманшылығын тілейік. Қазір енді мына массажный не керек болып жатыр, тағы көмек керек халқым. Бәріміз жиналып ел болып осындай маңызларымызды аман сақтап қалып, бәріміз күш салсайық. Осындай міне осындай азаматтарымыз бар болса, мына қазақ қоғамында жақсы өзгерістер болады. Ештеңеге қорықпаңыздар. Күш бірлікте бәріміз. Енді өздеріңіз айтатын болсаңыздар. Иә, қазақ елі, баршаңызды бүгінгі күннен Наурыз мейрамымен құттықтаймыз. Бүгін мінекей бір жақсы күн. Батырымыз, қазақтың батыры, Қазақстанның батыры десек те болатынына Берік бауырымыздың отбасына келіп, мына Берік бауырымызды көріп отырмыз. Қазақ елі, сіздерден өтінеріміз, Берік бауырымызға үлкен сондай көмек керек қазіргі таңда. Сондықтан бір жағадан бас шығарып, бір жерінен қол шығарып, осы батырымыздың аяғынан тік тұруына атсалысайық. Мейрамдарыңызбен, қазақ елі, мен қатты сөз айтпай ақ қояйын, Тоқаевқа келгендер болды. Тоқаевтың істеген мынандай қанша мүгедек болып қалды, бейбіт отанын сүйген адамдар мүгедек болып қалды. Енді біздің ана халық күндемейді, бір фонд ашылмайды ғой, миллиардтаған ақша жиналған, ол қайда? Ол халыққа көмектесу үшін жиналған ақшалар. Сар жылып қайда не ол? Сол белсенділер енді мына Тоқаевқа қарап тұрудың қажеті жоқ. Өзіміз бірігіп мына массажный аппарат керек дейді, миллиондаған ақша тұрады екен. Соның бәрін алып беріп мына кісінің аяғына тұрғызайық, ортамызда қалсын соны. Сол енді мейрамға қатты сөз айтпай ақ қояйын. Тоқаевқа сенбеңдер болды. Ана сіз айтасыз. Міне көріп отырған ағайындарға, туғандарға мыңда бір рахмет. Келіп қалымызды біліп, жағдайымызды біліп жатыр. Рахмет балаларға. Аман есен болсын. Бұдан былай қазақтың басына мұндай жаман күн тумасын. Бұл қаңтар оқиғасы талай елдің шаңырағын ортасына түсіріп, талай елдің үкілеген үмітін жалмап кетті. Қаңтар оқиғасына кінәлі адамдар жазаларын алсын. Біздің де бала шағамыз міне
bir balaga karap otur edik, jağdayımız mınday. Özüm de kişkentayımdan mügedek edim mine. Mügedek çaldı 17 yıl bağıp edim. Endi mine kartaygan çağımda bala menin balanı bakıp mügedek balaga karatıp koydu Allah Tağalam. Osu bala mama nesen jazılıp ketsin. Elim, jurtım, kömektesgenderiñizge mına bir rahmet. Kelgen balalarga rahmet. Мына қосып айтайын дегенім, жаңа Нұртай айтып кетті ғой, ана Тоқаев қанша қаржы жиналды ғой, миллиардтар. Соның қалай бөлініп жатыр, біз оны білмейміз де, білмейміз де. Не осындай біздің батырларымызға бөлу керек. Ең біріншіде мақсатта еміс осындай батырларымызға көмек көрсетіп, бәріміз атсалсақ. Рахмет. Құрметті қазақстандықтар, мына біздің батыр ағамыз басынан қаңтар оқиғасында басына оқ тиіп, осындай ауыр жарақаттанды. Барша қазақстандықтарға алғысымды білдіремін. Осы кісіні қолдау ретінде қаржылай көмек беріп отырсыздар. Осы сіздердің берген ақшаларыңызды мына апамызға қазір Берияға аман жанаға ем болсын деп аманат етеміз қазір. Қазір бізде апа 110 мың теңгедей ақша жиналды. Мына халқыңыздың атынан ем болсын деп енді шама келгенше. Сон сізге қазір аманат етемін. Халықтың тапсырмасы осы. Бер ағамызға Алла шипасын берсін. Бұндай батыр кісілеріміз ешқашан ұмытылмайды. Тарихта аттар қалатын кісілер. Бүкіл халқыңыз сізді іздейді. Халқыңыз сізді қолдайды. Сіздерге рахмет, қазақстандықтар. Осылай бізге сенім артып, бізді осылай қолдап, осылай Бер ағамызға қаржылай көмектеріңізді аямай, бізге қолда көрсетіп жатқан барша біздің қазақстандықтарға алғысымды білдіремін. Мына кішкентай баласы бар екен. Аға, сіз өзіңіз бірге дейсіз? Алла Тағала аман есен. Жоқ, айтты ғой. Иә. Жақсы, онда барлықтарыңызға сіздерге алғысымыз шексіз. Алладан болсын осы істеген ізгі амалдарыңыз, өздеріңізге еселеп қайтсын. Амин. Қазір апаның каспи голды бар ма? Каспи голдан ақша.